Қазақстанның бірінші ракеткасы Елена Рыбакина Каданың Монреалында өткен УТ 1000 турнирінің кейін әлемдік рейтингтегі орнын сақтап қалды. Әлемнің төртінші ракеткасы Елена Рыбакина жексенбі күні түнде Монреалдағы турнирдің жартылай финалында әлемнің 18-ші ракеткасы ресейлік Людмила Самсоновамен ойнайды. Рыбакина Людмила Самсонова қарсы бірінші сетте 6-1 есебімен жеңген еді, бірақ кейін 1-6, 2-6 есебімен есе жіберді. Осылайша қазақстандық теннисші турнирдегі жарысын аяқтады. Ал 24 жастағы Самсонова үшін бұл мансабында ең сәтті турнир және осы жеңістен кейін Ресейдің алғашқы ракеткасы атанды. Ол 6-шы орынға көтеріліп, әлемнің 16-шы ракеткасы болды. Ал Елена Рыбакина әлемдік рейтингтегі 4-шы орнын сақтап қалды.